Абу-Дабиде өтіп жатқан 20-шы халықаралық аңшылық және ат спорты көрмесінде отандық өндіруші компания саумаусында. Мұнда жылқы және жануарлар әлеміне арналған инновациялық технологиялар, кемпингтер мен саятшылыққа қажетті құралдарды көруге болады. Аңшылық және ат спортын дамытуды көздейтін көрмеге әлемнің 65 елінен 1200 компания келген. Биыл әсіресе Орталық Азия елдері көптеп қатысып жатыр. Ал қазақстандық компания саумалда неміс технологиясы бойынша өңдеп, құрғақ күйінде ұсынды. Қазақтың ұлттық бренд өнімін таныстырып тұрмыз. Қоспасыз табиғи бие сүті. Бұл сүт ана сүтіне жақын, емдік сусын. Дәл қазіргі уақытта саумалды әмірліктерде және парсы шығанағы елдеріне саудалап отырмыз. Көрменің ашылған күні арнайы бар бірінші рет саумалдың дәмін көрдім. Маған ғана емес көрмеге келушілердің барлығын ұнап жатыр деп ойлаймын. Жалпы бұл көрменің мақсаты да сол ғой, жаңаны тану. Атбегілік бұрыннан келе жатқан өнер. Дәстүр жалғасуы керек, бірақ жаңғырып тұруы да маңызды.